Қайырлы кеш барша Қазспорт арнасының көрермендері. Ассалаумағалейкум. Қазспорт арнасының эфирінде волейболдан қыздар арасындағы клубтық Азия чемпионаты Қырғызстан мен Иран. Әрине, бұл жерде басты фаворит команда Қырғызстан емес, Иран командасы. На подаче девушки из Кыргызстана. Не получается провести свою атаку у иранских девушек. Также не получается у 11-го номера Расулбек Кызы. Очень хорошо мы знакомы с киргизским волейболом. И в мужском туре у нас постоянно играют волейболисты из этой страны. В прошлом году Роман Шилов, Темир Мусалу, Нубек Ханубекулу выступали в составе Ошкин Кокшетау и Тараза. Есеп қазір 14-те 8 еді, 15-8-ге ағыда өзгерді. В нападении и очень мало игроков, как мы видим, кто может набирать очки в нападении у этой команды. Ну и фиксируем, что со счетом 25-14 команда Бариш Эссенс закрывает первую партию. Қадірмен көрермендер, ойындар жалғасады. Бұл Бариш Эссенс және Қырғызстан волейбол командалар арасындағы ойын. Екінші кезең. Бірінші партияда Иран командасы жеңіске жеткен. Өте тамаша, өте жақсы соққы. Бұл жерде Мона Ашофтек. Мона Ашофтектің ұрған добы тура алаңға түсіп отыр. 21 жастағы волейболшы міне 7-ші нөмірдегі Мона. 9-12. Хорошая подача. Шикарный прием. Блокаут. Отмечаем отличные действия Захры Салихи. Өте тамаша соққы, керемет, әдемі қойды нүктесін. Бұл партияның 18-ші нөмірдегі Бариш Эссенс командасының ойыншысы Элахех Пурсалех Шахтехсари. Команданың шабуылы кезекте алға баспаса ұпай алу жеңіске жету қиын. Ну что, и во второй партии зафиксировался счет 25-14. И в первой партии повторение первой игры сегодняшней встречи, где Diamond Foot выиграли у Жизак Стейт со счетом 25-8, 25-8. Но, может быть, в третьей партии получится навязать борьбу. Попадает и набирает первые очки ВК Кыргызстан. Алена Шереметьева. Тағы да тамаша блог 13-6. Бүгін Қырғызстан командасының тағы да бір тайм-аут қажет шығар. Мүлдем қазір сәтсіз ойын жалғасуда. Қырғызстандағы ең мықты команда дәл осы команда деп айта алмаймыз. Матч пойнт. Міне осы оп-оңай аяқтай салды. Оп-оңай барлығы. Бұдан оңай нәрсе жоқ секілді Иран командасы үшін. Сонымен 25-7 матч аяқталды.
26-25-21 минуттарда алғашқы жалпы үш кезең аяқталған екен. Міне қазір матчтың қызықты сәттері, шабуылдар, соққылар. Иран өте жақсы ойнады. Иран өте әдемі ойнады. Қатты бір күш салмағандай болды бір қарағанда. Дегенмен нәтиже ойдағыдай. Ең бастысы жеңіс 3-тен. Бұл команда бірінші орынға жайғасқан Таиланд командасымен бірге қазір екінші орынға көтеріледі. Яғни екінші орында Алтай болса, үшінші орында Алтай бір партиян Квадышқа есе жіберіп қойған білесіздер. Сонымен алғашқы жарыс күні өз мәресіне жетті. Волейболдан әйелдер арасында клубтық Азия чемпионатының алғашқы күнінде Иран командасы жеңіске жетті, Алтай жеңіске жетті және Таиланд командасы жеңіске жетті.